Ирак астанасында қос жарылыс болып 19 адам қаза тапты. Алғашқы көлік Бағдаттың шығысында адам көп жүретін көшеде жарылып, 17 адамның өмірін қиып, тағы 43 жарақаттады. Құрбан болғандардың дені бейбіт тұрғындар. Екінші шабуыл шаһардың оңтүстігінде жасалған. Жарылыстан 2 адам көз жұмып, тағы 9-ы зардап шекті. Бұл лаңкестік әрекеттерді әзірге ешбір экстремистік ұйым өз мойнына алған жоқ. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 100 күн бұрын Ирактың шығысында мина қойылған көлік жарылып, 120 адам ажал құшқан болатын. Бұл шабуылды Ирак пен Леваттың лаңкестік тобының содырлары бір жасадық деп мәлімдеген еді.